Көкірек толған қайғы кісінің өзіне де билетпей, бойды шымырлатып, буынды құртып, я көзден жас боп ағады, я тілден сөз боп ағады. Дара абай айтқан даналық бұл. Аза тұту көз жұмған азаматтардың отбасыларын ғана емес, жалпақ жұрттың жанына батты. Қызметте жүріп қыршын кеткен сардарлар мен сарбаздардың қазасын естіген аймақтардағы ағайын жұмыс күндерін бір минут үнсіздікпен бастады бүгін. Оқу орындарындағы кестелерге өзгерістер енгізіліп, шаралар кейінге қалдырылды. Атыраулықтар азалы, қаза қалың елдің қабырғасын қайыстырды. Бұқара бір-біріне басу айтып, сабырлыққа шақырды. Оқу орындарында бір минут үнсіздік орнады. Бүгін колледж ішіндегі мероприятиялардың барлығын отменіп, ауыстырып отырдық бір күнге. Шекарашылардың кешегі болған оқиғалар, бұндай оқиғалар тарихта енді болмасын деп тілейміз. Семейліктердің азалы жан сезімдеріне қарап, селт етпейтін ағайын жоқ шығар сірә. Себебі шекара қызметінің бас басқармасы бастығының міндетін атқарған полковник Ерғали Нұрлашев осы өлкенің тумасы. Аймақ жұрты атпал азаматтың ағадал ісін еске алып, қасіретті күні қайғырды. Бұл жігіттердің аттары мәңгілік есте қалады, ешқашан семейліктер ұмытпайды. Бұндай оқиға бізде, біздің елімізде, біздің жерімізде болмасын деп тілейміз. Сұмдық апат сыр елінің де сағын сындырды. Өмірден ерте озған екі боздақ Қызылорда өңірінің елім деген ерлері еді. Полковник Ерлан Махаев пен подполковник Рахман Вячеславты еске алған Бұқара терең күйзеліске түсті. Жамандық нәрсені кім күтеді? Тосыннан келген бұл нәубет. Енді олардың отбасына, семьяларына төзімділік тілеймін. Құдай жарқын күндерін жақын қылсын. Біздің осындай дамып келатқан мемлекетіміздің керемет азаматтары біз үшін үлкен шығын. Подполковник Александр Дмитриевті павлодарлық шекарашылар жақсы біледі. Табанды, білімді, жігерлі жігіт ағасы болатын. Енді ел тыныштығын сақтау жолында қызмет еткен сардардың есімі ел есінде мәңгілікке қалады. Кейінгі ұрпаққа ұлағат болады дейді олар. Александр Игоревич, осы жұмысты мен қабылдаған, осы павлодар шекара жағында. Бірге оқығанбыз, бірге қызмет атқарамыз талай. Сондықтан өзі кішіпейіл адам, әрқашанда беделді ұжым арасында. Павлодар шекара жағын ешқан ұмытпайды, өйткені бәрі таниды, бәрі жақсы біледі оны. 27 адамның тегесінің әрқашан ұмытпайды өкімет қолы Стамбековтің қаншама өзінің істеген үлес қосқан жұмысының арқасында естіліп қалады. Басымызға түскен кез келген нәубет елдігімізге, бірлігімізге сын. Сондықтан қаралы күн халықтың ынтымағын нығайтып, қайғыны қайыспай көтеруге ықпал етеді. Көптің бірін-бірі қолдап, демеуі жігерді жасытпауға жәрдемдеседі. Ауыр қасіретке үн қосқан қостанайлықтардың сөзі бұл. Бұл жүрегі адам деп соққан, жүрегі Қазақстаным деп соққан әрбір жұртшылықтың қайғысы, қасіреті. Қазір жүрек жылап тұр, көңілін ала шындығын айту керек. Мынау Шымкент төңірегінде болған апат бәрімізді егілдіріп тұрғаны даусыз. Қайғылы оқиғаға байланысты аймақтарда мемлекеттік мекемелерде тулар төмен түсірілді. Әдеттегідей ән күйдің де дыбысы да естілмейді. Өйткені ойын-сауық шараларын өткізуге тыйым салынды. Әрине, ұлт боп ұйысып, қаралы күні қабырғамыз қайысып отырғанда той тойлатып отырсақ, елдігімізге сын болар. Алмат Әбдіраман, Ұлттық арна.